Индет басталғалы сыннан арылмай жүрген медициналық сақтандыру қоры мен әскі фармация башыларына тықыр таянған сияқты. Бүгін президент осы ірі екі ұйымның жетекшілері Айбатыр Жұмағұлов пен Берік Шәріпті орнынан алып тастауды тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев тіпті қажет болса тергеу жүргізу керектігін айтты. Елдегі індеттің таралу ахуалына көңілі толмаған мемлекет басшысы Асқар Мәмин бастаған үкімет өкілдеріне де жағдайды тұрақтандыруға екі апта уақыт берді. Осы мерзімде эпидемиологиялық ахуал түзелмесе, үкіметті отставкаға жіберетінін ескертті. Дәріздеген халық үкіметтен емес әлеуметтік желі арқылы бір-бірінен көмек сұрайтын жағдайға жетті. Медициналық көмектің сапасы да мүлдем сын көтермейді. Жедел жәрдемге хабарласу қиын, ауруханада орын жоқ. Індетпен күресті дәл осы екі саланың жұмысында кемшілік болмауы тиіс еді, деді президент. Алайда медициналық сақтандыру қорының басшысы болған Айбатыр Жұмағұлов соңғы уақытта өзінің сән-салтанатқа толы өміріне қатысты ақпаратқа қарсы ақталумен көп бас қатырған сияқты. Ал елді дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге жауапты СК фармация мекемесінің шетелдерден келген гуманитарлық көмекті әлі таратып бере алмай отырғанында қазір қызу талқыға түсіп отыр. Что касается руководителя СК фармации, я уже высказался на эту тему. Нужно уволить, если есть в этом необходимость, провести следствие. Вот в последнее время очень много разговоров вокруг фонда обязательного медицинского страхования. Мне кажется, что нужно поставить туда более делового и менее гламурного человека, чтобы вокруг этого фонда не было разного рода слухов и разного рода сплетен. Жуырдағы үндеуінде қазіргі эпидемиологиялық ахуалға денсаулық сақтау министрлігі бұрынғы басшыларының жүйелі қатесі себеп болды деген мемлекет басшысы бұл жолы Елжан Біртанов бастаған команданың қай жерден шалыс басқанын атап айтты. Денсаулық сақтау министрлігінің бұрынғы басшылығы уақытының жеткілікті болғанына қарамастан індетпен күреске тиісті деңгейде әзірлене алмады. Науқастар саны және басқа да көрсеткіштер бойынша олардың жасаған барлық болжамдары қате болды. Бұл мәселеге қатысты үкімет тарапынан да өрескел қателіктер жіберілді. Қалыптасқан ахуал екі аптадан кейін жақсарады деп үміттенемін. Олай болмаған жағдайда жалпы үкіметтің осы құрамда жұмыс істеуі мүмкіндігі туралы мәселе туындайды. Бұдан бөлек мемлекет басшысы бүгінге дейін пандемияға қарсы шаралар кезінде жіберілген қателерді анықтайтын комиссия құруды тапсырды. Осы комиссия тексерісінің нәтижесі Асқар Мәмин басқарған үкіметтің тағдырын шешетін сыңайлы. Сондай-ақ президент қазіргідей індет жайлаған кезде денсаулық сақтау министрінің ерекше мәртебеге ие болатын баса айтты. Енді Алексей Цой мемлекет басшысының тапсырмасымен бөлінген 150 миллиард теңгенің тиімді жұмсалуына жауапты болмақ. Бұған дейін коронавирусқа қарсы шараларға деп бөлінген 192 миллиард теңгенің есебі кімнен сұралатыны әзірге белгісіз. Бақтыр Әлібай, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Ал СК фармация өкілдері президент сынына қатысты пікір білдіре алмайтын айтты. Дегенмен халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге жауапты бірыңғай дистрибьютор бүгін тілшілерге Нұрсұлтан қаласының маңындағы қоймасын көрсетті. Ел бір-бірінен іздеп жүрген парацетамол, кликсан препараттарының не себепті қоймада тұрғанына қатысты да компания өкілдері сұхбат берді. Ал парламент мәжілісінің депутаты Ирина Смирнова дәрінің жеткіліксіздігін көре тұра елдің іздегенін қоймаға қаңтарып қою үлкен қылмыс дейді. Медициналық мекемелер жағдайды көре тұра дәрге тапсырыс бермесе, дабыл қақпаса, қорқып отыра берсе, бас дәрігерлерді сотқа беруіміз керек дейді депутат. Бірнеше күннен бері ауруханада жатқан жақынына, үйде ауырған анасына, әкесіне ел жаппай іздеп дәріхана аралап кеткен мына кликсан препараты СК фармацияның қоймасында жатыр. Парацетамол, ампицилин, аналгин, терфалин сынды дәрілерді қорабымен самсып тұр. Тіпті кейбір дәрілердің жоқтығынан уақытында тауып бере алмағанымның кесірінен жақынымнан айырылдым деп ел аза тұтып жүрген көп дәрі осында. СК фармация өкілі болса, елдегі жағдайдан хабарсыз адамдай ол дәрілердің қашан толық таратылатынын, ал тапсырыс түссе бірден орындайтынын айтты. Бір аптада бәрі таратылады. Логистика процедура көңілінде бәрі таратылып жібереді. Увеличился рост
различного рода препаратов. Здесь говорить о том, что не хватает или дефицит в медорганизациях, не приходит. Егер медициналық мекемелерде бұл дәрілер жеткілікті болса, ел неге зар жылап жүр? Ел дәрі іздеп сенделіп кеткенде, бар дәріні қоймаға қаңтарып қою қылмыс, деді депутат Ирина Смирнова. Күн сайын азалы хабарлы естіп, көріп отырып, ауруханасында жоқ дәрісін қорққаннан, болмаса айталмағаннан, хабар бермей отырған дәрігер де сол дәріні тағайындағандар да жауапқа тартылсын, дейді депутат. Почему нет этих лекарств, если они есть? Егер ол дәрілер эскофармацияда болса, онда неге ауруханаларда жоқ? Бас дәрігерлер ол дәрілерге тапсырыс беру керек еді ғой. Егер тапсырыс бермеген болса, онда біз оларды сотқа беруіміз керек шығар. Олар сұраныс жасады ма? Егер оларда дәрі жоқ болса, неге сабырламай, қорықпай, ашық айтып, тіпті дабыл қақпай жатыр? Депутат Ирина Смирнова қазіргідей соғыс кезеңінде қиын уақытта дәрі-дәрмек жеткіліксіздігін қолдан жасап отырғандар, қолдан дәрі бағасын көтергендер, қылмыскерлер, олар жауапқа тартылуы керек, деді. Ирина Савичанг, Зринат Абулхаиров, Информ бюро, Алматы. Жаңа ғана келіп түскен ақпарат, Алматы облыс аудандарының бірінде жансақтау бөлімінің меңгерушісі болып жұмыс деген азамат науқастарға керек дәріні сатқан үшін ұсталды. Тергеу амалдары басталды. Қазақстанда коронавирустан да қауіпті індет пайда болды. Қытай елшілігі Қазақстандағы өз азаматтарына осында ескерту жасады. Жаңа коронавирустық инфекциядан гөрі бұл белгісіз аурудан адам өлімі көп. Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігі және басқа да мекемелер пневмония вирусының салыстырмалы зерттеуін жүргізіп жатыр, және оның шешімі әлі шығарылған жоқ. Осылай деген Қытай елшілігі Қазақстанда ешкім анықтай алмай жатқан белгісіз пневмония асқынып тұрғанын айтқан. Өзінің ресми сайтында таратқан хабарламада елшілік еліміздің бірқатар облыстарында пневмониямен ауырғандар туралы қазақстандық бақ берген ақпаратты келтіреді. Онда Қазақстан аумағында әсіресе Атырау, Ақтөбе, Шымкентте пневмониямен ауырған адамдар күрт көбейгенін жазады. 30 адамның жағдайы өте ауыр деп бағамдаған олар бірінші жарты жылда Қазақстанда 1772 адам пневмониядан көз жұмды, дейді. Сондықтан Қазақстанда жүрген Қытай азаматтарына сақ болуды ескертіпті. Ал бұл туралы сұхбат беруден бас тартқан Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері Қытай елшілік жариялаған ақпараттар шындыққа жанаспайды деп айтты. Министр тек белгісіз пневмония бойынша ғана емес, пневмонияның барлық түрі бойынша ақпарат айтты, дейді. Дегенмен елімізде пневмониямен ауырғандар туралы статистика өте қорқынышты. Денсаулық сақтау министрлігі елде өкпе қабынуымен ауырып жатқан және пневмониядан қайтыс болғандар туралы ресми ақпаратты жариялады. Қазіргі күні Қазақстанда пневмонияға шалдыққандардың саны 40 мың адамнан асқан. Оның 98% ересек адамдар. Министрліктің мәліметінше тек өткен бір аптаның өзінде ғана 32083 адамнан пневмония анықталыпты. Ал былтыр осы кезде 2500 адам өкпе қабынуымен ауырыпты. Яғни биыл науқастар саны өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 10 есе көп. Ресми мәлімет бойынша Қазақстанда өткен 10 күннің ішінде 500-дей адам өкпенің қабынуы ауруынан ажал құшқан. Ал пульмонологтар пневмония белгісі білінген науқастарға алғашқыда да ешқандай дәрі-дәрмек пайдаланудың қажеті жоқ деп отыр. Айтуларынша, сырқат адам көп су, сорпа, лимон қосылған шай ішкен абзал. Ал дерт дендеп, дене қызуы түспей, құрғақ жөтел пайда болса, дәрігердің көмегіне жүгінуі керек екен. Пульмонологтар қазіргі пневмонияның ағзадан өтуі үш кезеңнен тұратынын айтады. Бірінші кезең 5-10 күнге созылады. Бұл кезде науқастың дене қызуы көтеріліп, бойында әлсіздік пайда болады. Ал екінші кезеңде құрғақ жөтелі басталып, оған ентікпе қосылып, өршіп кетуі ықтимал. Сондықтан симптомдарына қарай ем басталады, дейді. Яғни дәрігер соған қарап емдеу тәртібін бекітеді. Ал алғашқы кезеңде ешқандай дәрі ішудің қажеті жоқ екен. Сондай-ақ алдымен коронавирусты пневмония ма, әлде бактериалды ма, соны анықтап алу қажет, дейді олар. Не требуется назначение антибиотиков. Бірінші кезеңде кей жағдайларда дәрігер жағдайды бақылауда ұстау үшін қосымша препараттар беруі мүмкін. Мәселен, қанды сұйылту үшін. Оны дәрігердің өзі шешеді. Көбіне науқастар екі аптадай ауырады. Осыдан соң біраз уақыт әлсіздік, тез шаршау, аздаған жөтел сақталуы мүмкін. Бұл қатты уайымдайтын дүние емес. Шындығында біз мұның қанша уақытқа созылатынын білмейміз.
нужно понимать. Мамандар емдеу тәртібін анықтау үшін алғаш қапта маңызды дейді. Яғни ауру жеңіл өтіп, дене қызуы түсе компьютерлік томография жасатудың да қажеті жоқ екен. Бұл сырқаттың ағзасы дертпен күресіп, өзі жеңіп шығады деген сөз. Ал қызуы түспей, қан айналымы нашарлап, буындары ауырса, дереу дәрігерге айтып, немесе жедел жәрдем шақырту керек. Пульмонологтар қазір дерттің науқастанған жастарда жеңіл өтіп жатқанын айтады. Сөздерінше оларда тек жеңіл жөтел ғана болып, бір аптада жазылып шығады. Ең маңызды нәрсені сіздер түсінуіңіздер керек. Егер де ең бастан басталған кезде тек қана дене қызу пайда болғанда, ешқандай дәрі-дәрмектен қолданбайсыздар. Тек қана көбірек су ішеміз, сорпа дейміз, шаймен варенье қосып дейміз, лимон дейміз, сондай нәрсемен қолданамыз. Ал сырқатқа вирусқа қарсы препараттар салу тиімсіз көрінеді. Өйткені олар әлі толық зерттелмеген, пайдасы бар жоғы белгісіз екен. Тіпті көбіне кері әсері болады дейді мамандар. Айтуларынша көп жағдайда ауру бір аптадан соң қайтады, яғни өршімейді. Ал науқастар 11-ші күннен бастап көшеге шығып серуендеуіне болады. Себебі ол айналасындағы адамдарға ешқандай қауіп төндірмейді. Пульмонологтар дәл қазіргі кезеңде міндетті түрде маска тағып жүруге, қоғамдық арақашықтықты және барлық санитарлық талаптарды сақтауға шақырып отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро. Пневмония дерті асқынып тұрған дәл осы күндері жекелеген азаматтар індетке шалдыққан науқастарға қолдарынан келгенше халықтан ақша жинап, оттегі концентраттарын алып беріп жатыр. Құны арзан тұрмайтын бұл аппараттар аурухана төсегінде жатқан адамдардың жасанды жолмен тынысын жеңілдетуге жәрдем береді екен. Екі аптаның ішінде 2 миллионға жуық ақша жинаған ақтөбелік еріктілер Ресей елінен өкпеге оттегі беретін екі қондыр қалдыртып, қаладағы екі ауруханаға бөліп берді. Оның біреуінің құны 350 мың теңге тұрады екен. Қазір күтіп отырмыз Москвадан, Ресейден. Тағы екі концентратор келатыр. Ол уже повышенной мощности 8 литрлік. Одан кейін тағы бір үлкен 10 литрлік концентратор заказ беріп отырмыз. Қазір транспортный компаниялармен сөйлесіп, ИВЛ аппарат ол қымбат тұрады. А мыналар біз біреуін 57 мың рублей, ол біздікіне 350 мың теңге. Бұдан өзге елімізде індетке шалдығып демалысы нашарлаған науқастарға аппарат жеткізу үшін жекелеген адамдарда көмек қолын созып жатыр. Мәселен, өзінің Facebook парақшасына үндеу жариялаған Қайрат Жолдыбайұлы дәл осындай қондырғыны өндіруден әлемде үштікке кіретін Қытай зауытымен келіскенін айтады. Сөзінше Қытайда бұл аппараттардың құны арзан. Гуанчжоудағы бірқатар кәсіпкер азаматтарға шығып, сол азаматтармен бірлесіп, осындай акцияны бізде бастап отырмыз. Ол азаматтар Гуанчжоудағы осы оттегі концентраторларын өндіретін беделді үш компаниямен келіссөз жүргізіп, соның біреуін таңдады. 5 литрлік оттегі концентраторларын алатын боламыз. Оның бағасы ұшақпен жеткізілу жолын қосқанда 170 мың теңге деп қазір бізге хабар берді. Дегенмен мамандар пневмониямен ауырып жазылып шыққанның өзінде індеттен құлантаза айығу үшін ұзақ уақыт оңалту қажет екенін айтады. Пневмониямен ауырып шықса, өкпеде көптеген өзгерістер болса, тыныс алу гимнастикасы дәрігердің бақылауымен өкпеде қалдық өзгерістер қалмас үшін, фиброскулероз болмас үшін, немосклероз көптеген арнайы жаңағы мысалы гимнастикалар бар, соны орындау керек. Реабилитациясы ұзақ. Қазір жергілікті әкімдіктерде жасанды тыныс алу аппараттарын сатып алу үшін тендер жариялап жатыр. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысы 850 миллион теңгеге, ал Қостанай облысы 700 миллион теңгеге тендер ойнатпақша. Ал Ақтөбе облысының өзінде коронавирус пен пневмонияға қарсы медициналық жабдықтар мен дәрі-дәрмек алу үшін 3 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Жанар Хожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе болса. Алматы облысының аумағында ертеңнен бастап 2 күн күшейтілген локдаун енгізіледі. Яғни азық-түлік дүкендер мен дәріханалардан басқа мекемелердің бәрі жабылады. Тұрғындарға сыртта себепсіз жүруге болмайды. Егер тәртіп сақталмаса, айыппұл салынады. Онымен қоса демалыс күндері қоғамдық көліктердің де жұмысы тоқтайтын болды. Ал 5 күн бұрын елімізде енгізілген қатаң оқшаулау шаралары аймақта аз болса да нәтижесін беріп жатыр. Өткен аптада вирустың таралуы 4,4% болған болса, қазіргі уақытта көрсеткіш 3,4%-ді құрайды. Шымкентте бос тұрған тойханалар науқастарды емде орын айналу мүмкін. Қала әкімі Мұрат Әйтенов қажет болған жағдайда емде орын айналдыруға мүмкін болатын осындай тойхана орындарды аралады.
Әкімге кейбір тойхана иелері провизорлық орталыққа ғимаратын тегін беруге дайын екенін айтқан, әкім тойға арналған залдарға тиісті жабдықтар қою мүмкіндігін қарап шыққан. Әкімдіктегі жауапты мамандар әрине бұл жағдайдың ушығып, қажеттілік туған жағдайда ғана жүзеге асыру мүмкін деді. Ал тұрғындар жағының бірі қиын қыстау заманда кәсіпкерлердің қадамы оң десе, енді бірі халықтың арқасында кәсібін дамытқан тойхана иелерінің енді халық үшін тер төгетін кезі келді дегенді айтады. Семейатрдан естіп отырмыз ғой, жан жақта. Тойханалар тұр ғой, пожалуйста, берсін халыққа, қызмет қысын оларда. Халықтың арқасында осылардың тойхана болып жүргендер. Салсын, енді халыққа қызмет қысын бұларда. Бұл құрылысқа бос тұр. Олардың өздеріне көмек болған әкімшіліктен коммуналдық кісі жауап береді, бірдеңе жасайтын жер. Пайдаланған, бос тұрғанын көріп пайдаланған дұрыс қой. Біздің арнаның неге қоғамдық саяси ток-шоуы осы аптадан бастап әр жұма информбюро жаңалықтарынан кейін сағат 21:00-де эфирге шығады. Негенің бүгінгі тақырыбы тойды тоқтату керек пе? Мемлекеттік деңгейдегі мерейтойлар биыл қалай тойланады? Эпидемия кезінде елді тағы да отшашу, тағы да ысырап күтіп тұр ма? Осы және өзге де сауалдарды әріптесім Ерғанат Көпжасар, қоғам қайраткерлері, экономист, этнограф секілді маман иелерімен талқыламақ. Сағат 21:00-де неге жобасын бірге көрейік. Аспанға ұшқан миллиондар той тойлауды тоқтату керек пе? Той тойлама деудің өзі парадокс. Көршім қайтыс болып жатса, той тойлауға қандай хақың бар әрдегеннен? Иманды болсын деген сөзді жазудан жалықпайтын болды. Рухани мәдениет жоқ. Қалай тоқтатасыз қазақтың тойын? Мемлекеттің байлығы адам ғой. Халық қой. Бүкіл қарияларымыз сыпырып жатыр. Әрбір азаматқа 100 000 теңгеден беруге мемлекеттің жағдайы жете ме? Мемлекетте ақша таусылды деген сөз шыға бастады. Неге жұма сайын 31-ші арнада? Атырау облысында эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Халық саны азаймақ болғанмен қауіпті инфекция жұқтырғандар саны қазір Нұрсұлтаннан кейінгі көрсеткіште тұр. Өңірдегі ауыл аймақ халқы жаппай пневмония дертіне шалдығып, ауруханадан орын, дәріханадан дәрі-дәрмек таба алмай сандалып жүр. Атырау билігі бірер күн бұрын 220 миллионға 430 түрлі препарат келді, оны қала аудан жұртына бөліп береміз деген еді. Өкінішке орай таблетка іздеп сандалып жүрген жұрттың қарасы көп. Ал аудан халқы қарапайым парацетамол мен аспиринге қол жеткізе алмай ашынуда. Кейбір тұрғындар қаладағы қажетті дәрінің басым бөлігі зерде дәріханалар желісінде, ал оның алды таңнан қара кешке дейін кезектейді. Атырау бойынша осы аптека табылған 2-3 дәріміз бар осы жерде. Қалған жерде жоқ. Зерде дәріханалар желісі дәрі-дәрмектердің барлығын еш кедергісіз емін еркін Шымкенттен алдырады екен. Сондықтан өзге дәріханаларда неліктен тапшы екенін түсінбейтіндерін айтты. Шымкенттен келеді. Бізде филиал сияқты қаламын. Басқа фирмалардан Төтенше жағдай кезінде Атырау облысы денсаулық сақтау саласына үкіметтен бөлінген қомақты қаражаттан бөлек өңірдегі ірі мұнай компаниялары миллиардтаған қаржымен қолдау көрсетті, бірақ жергілікті билік әлі де кәсіпкерлерден жәрдем сұрап жатыр. Шынында осы ірі компаниялардан біз көмек алдық. Көп қажетті заттарды сол көмек арқылы алдық. Ақша шамалап айтсақ, ТШО, НСВС әрқайсысы 1 миллиардтың ішінде қаржы соған бөліп, бізге сондай көмек ұйымдастырды. Қиын күндерде атыраулық еріктілерде аққалаттыларға қолдау көрсетуде. Олар күніне 80 оттегі балон жоғары қабаттардағы науқастарға жеткізіп, қосып береді екен. Енді физикалық тұрғыда қиын, әрине енді үлкен балондар бұлар деген 80-90 литрлік балондар. Бірақ енді қиын деп қашатын болсақ, ол науқастардың барлығына енді жағдайын кім жасайды? Ал Атыраудағы қауіпті дертті жұқтырғандар санының күрт өсуінің басты себебін аймақ басшылары өндіріс жұмысшыларының вақталық ауысымға баруына орай тест сынамаларын тапсыруынан деп отыр. Жанат Молдашева, Фархат Тажбаев, Информбюро, Атырау облысы. Таңғы сағат 4-тен жиналған кезек. Бұл жол адамдар дәрі алу үшін емес, емдік қасиетке ие бие сүті, яғни жарты бөтелке саумал үшін жиналған. Елімізде өкпе аурулары өршіп тұрған кезеңде кезекке тұрып, қымыз ішіп, қатерлі дерттің алдын аламын деушілердің қарасы тіптен көбейген. Бүгінде қымыздың литрі 1000 теңге, саумалдың бір ғана кесесі 200 теңгеден сатылып жатыр. Қымыз пневмонияға ем бе? Саумал ішудің мәдениеті қандай? Тілші айтып береді.
Күре жолдың бойына жиналған көпшілік күреңбиенің саумалынан бір кесе ішу үшін алды түнгі екіден соңы таңғы алтыға дейін кезекте тұр. Жетіде келгенге саумал жоқ. Осында саумал ішуге келемін күнде. Күніге жарты литр тиісе дейтігір. Міне сол саумалдың арқасында мына іштерім ауырмайды менің. Алматының шетінде тауды бойлай мұндай қымыз саумал сататын орындар көп. Алдын ала кезекке жазылып алатын адам көп болғасын, қымыз жетпей қалады екен. Карантин басталғалы бері міне күрт өзгерді. Қымызға, саумалға деген сұраныс өте көп бізде. Күнделікті сағат түнгі екіден бастап очертқа жазылып, саумалды уақытысымен сауымыз, сол 3 сағат аралығында келіп, очерті алып, халық ішіп жатыр. Күніне бізде қазір 50-60 литр саумалдың өзі, оның өзі жетпей қалып жатыр. 120-150 литр қымыз шығарамыз. Бие сүтінің адам ағзасына пайдасын ғылыми тұрғыда зерттеп жүрген ғалым Майгүл Сейдоллақызы, қымыз құрамы сы дәруменіне бай болғанымен, пневмонияны емдейтін нақты медициналық препарат емес дейді. Дегенмен, иммунитетті көтеруге, өкпе ауруларының алдын алуға кемінде 10 күн бойы жөнімен қымыз ішкен дұрыс екен. Жас балаларға күшті қымыздарды беруге болмайды. Себебі олардың әлі асқазан ішек жолдары оған дайын емес. Бірақ саумалдың өзінің де ішу мәдениеті бар. Саумал деген ол алғашқы сауылғаннан кейін 15 минутта ғана саумал болады. Өкпе қабынуына қарсы әсері ең бірінші осы құрамындағы аскорбин қышқылының жоғарылығы мен Б тобының витаминінің көп мөлшерде болуымен және минералдық элементтердің жоғары мөлшерде лизоцин фермент кездесуінде осымен тығыз байланыстыруға болады. Сондай ақ, нутрициолог маман өтінде ұйқы безі мен асқазанында кінәрат бар жандарға бір күндік қымыздан басқа қымызды ішуге болмайды деп ескертті. Балжан Халық, Ринат Абулхайыров, Информбюро, Алматы. Еліміздегі сұлулық орындары заңсыз дәрі-дәрмектерді жасырын сатуды әбден үйреніп алған сияқты. Алматы қаласында екі азамат косметикалық дүкеннің ішінде астыртын дәріхана ашып, тұрғындар таппай жүрген дәрілерді қымбатқа сатып келген. Опадалап сататын дүкенде жерасты дәріханасын ашқан екі азамат лицензиясыз жұмыс істеп келген. Заңсыз дәріханадан 11 мыңнан артық дәрі-дәрмек және 1 миллион теңгеден асатын 100-ден астам ампула табылды. Қазір ол азаматтардың дәрі-дәрмектерді қайдан және қандай жолмен алғандарын полиция тексеріп жатыр. 3 күннің ішінде Алматыда дәрілер мен медициналық заттарды заңсыз сатып келген 11 адам ұсталған. Ал Алматыда жүкті әйел перзентханада емес, халыққа қызмет көрсету орталығында босанды. Тұрғылықты мекен жайы бойынша тіркелуге сағат 12-ге бұрындап қойған кезегін күтіп отырған келіншектің көп уақыт өтпей толғағы басталған. Сүйінші хабарда азаматтарға арналған үкімет мемлекетті корпорациясының басқарушы директор Мұрат Жұманбай Фейсбуктегі парағында жазды. Ол осы бір сұрықсыз кезеңде де жақсы жаңалық керек деп қуана хабарлады. Оның айтуынша жетісу ауданды халыққа қызмет көрсету орталығына дереу жедел жәрдем келгенмен аяғы ауыр әйелді перзентханаға жеткізуге уақыт болмаған. Осылайша орталық директорының кабинетінде дүниеге қыз бала келді. Айта кетейік, жаңа босанған әйел өзіне қажетті қызметті де алып үлгеріпті.